Жекешелендірудің кешенді жоспарында қордың 214 активі қамтылған, олардың 7-еуі IPO SPO-ға үміткер компаниялар, 14 компания өз бас компанияларын IPO SPO периметрінде өткізілуде, 193 актив жекешелендіруге жататын компаниялар. 2018 жылғы 1 сәуірдегі жағдай бойынша жекешелендіретін 193 активтің 140 заңды тұлғасы немесе 72% қор тобына шығарылды. Оның ішінде 76 актив сатылып, жалпы түсім 122 миллиард теңгені құрады. 64 актив таратуға, қайта құруға жіберілді. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қор өз активтерінің негізгі көлемін жекешелендіруді аяқтауға ниеттеніп отыр. Бұл 2018 жылдың соңына дейін қор тобында 61 активті жекешелендіру жоспарланып отырғанын білдіреді.